Қазақстан эпидахуалдың ұшығуына байланысты шекарадағы қауіпсіздікті күшейтетін болды. Ведомстваралық комиссияның отырысын өткізген Асқар Мамин осылай деді. Қазір COVID-19 вирусын жұқтырғандардың саны күніне 0,4%-ға өсіп жатыр. Инфекциялық ауруханалар 22, реанимациялар 18%-ға толған. Осыны ескере келе Қазақстанда тұруға ықтияр хаты барлар мен Қазақстан азаматтарының отбасы мүшелеріне шекарадан 30 күнде емес, 90 күнде бір өтуге рұқсат етіледі. Мамыр айына дейін 57 елмен визасыз режимді тоқтата тұру туралы шешім қабылданды. Қытай мен Үндістан азаматтарының 78 сағаттық визасыз режимі де жыл соңына дейін тоқтатылады. Сондай-ақ 9 қарашадан бастап Түркия мен Радаға рейс 33-тен аптасына 20 рейске дейін қысқартылады. Қазіргі таңда әлемде вирустың таралуына қатысты жағдай өте күрделі болып тұр. Елімізде бірнеше өңірлерінде вирусты жұқтырған адамдардың саны өсуде. Сондықтан өңірлерде карантиндік шараларды күшейту және жалпы елімізде санитарлық жағдайды қатаң бақылауға алу вирустың таралуына жол бермеу аса маңызды міндет болып табылады.